Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Астанада алқабилердің қатысуымен экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот процесі жалғасып жатыр. Ол өзінің азаматтық некедегі әйелін асқан қатыгездікпен азаптап өлтірді деп айыпталды. Бүгін 10-шы сот отырысы дәл қазір сол жерден әріптесім Альмира Оразбай тікелей эфирге шығуға дайын. Альмира, тағы да қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Рахмет, Шанар, тағы да қайырлы күн. Я сот отырысы жалғасып жатыр бүгін 10-шы күн. Бүгін судья Қуандық Бишімбаевтың бөлесі Бақытжан Байжановқа барлық тараптан сұрақтың бар жоғын анықтап алды. Осылайша тараптар айыпталушыға сұрақ қоя бастады. Байжанов бірде қазақ тілінде, бірде орыс тілінде жауап берді. Ол қазақ тілінде жауап берген сәтінде арнайы аудармашы оны орыс тіліне аударып беріп отырды. Өйткені алқабилерге де сот отырысына қатысушыларға да бар түсінікті болу үшін орыс тіліне аударып беріп отырды. Жалпы Байжанов қайтадан оқиға болған күнге оралды. Бишімбаевтың оны Бау мейрамханасына қалай шақырғанын, Нөкенованың денесін қалай қай уақытта көргенін барлығын баяндап берді. Кейін оны уақытша изоляторға қамаған кезде Бауыржан Мусин есімді азамат келіп, ол Бауыржан Мусин есімді азамат келіп, қаза тапқан Салтанат Нүкенованың отбасына Байжановты қарсы қоюға тырысқан. Байжановтың сөзінше Бауыржан Мусинді ол мүлде танымайды және оның әрекетінің мәнін түкте түсінбеген. Дегенмен Байжанов бірнеше рет оған келген Мусиннің сөзіне мүлде құлақ аспаған. Мұнан соң жәбірленуші тараптың адвокаты Жанна Оразбахова Байжановтан куәлікпен түсініктеме бұған дейін, яғни өткен аптада соңғы сот отырысында жауап алынған болатын және оған бір сұрақты қайта-қайта қоюдың қажеті жоқтығын айтты. Судья өз кезегінде тараптардан сұрақтың қайталанбауын талап етті. Дегенмен Бишімбаевтың адвокаты Ерлан Ғазымжанов бір сұрақты қайталап, бұдан бөлек ол сот отырысында судья Айжан Күлбаеваның сөзін бөле берді. Сол үшін ол бірнеше рет ескерту алды. Бишімбаевтың адвокаты Ғазымжановтың тәртібін талқылау үшін сот біраз уақытқа үзіліске кетті. Жақындағаны үзіліс аяқталып, Байжановтан әрі қарай жауап алыну жалғасты. Ал дәл қазір енді сот түскі ас үзілісіне кетті. Сот отырысы сағат 14:30-да жалғасады деп жоспарланған. Жанар, әзірге мендегі бар ақпар осы. Сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Сот отырысынан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Альмира Оразбай болатын. Біз жалғастырайық.